24 наурыз жалпы дүниежүзілік туберкулезге қарсы күрес күні. Туберкулез ауруының келесіндей белгілері бар. Бұл жөтел, температура, әлсіздік, салмақ жоғалту және тәбеттің болмауы, тершеңдік, қан түкіру. Егер сіз өз бойыңыздан осындай симптомдарды анықтасаңыз, міндетті түрде медициналық мекемеге хабарласыңыз. Туберкулез жұқпасының берілу жолдары: ауалы тамшылы, жөтелгенде, түшкіргенде, байланыс тұрмыстық заттарды қолданған кезде, науқас адаммен амандасқан кезде, ауалы шаңды жолдары арқылы беріледі. Туберкулездің алдын алу шаралары: иммунитетті көтеру, дұрыс тамақтану, флюорографиялық тексеруден өту, темекіден және де алкогольден бас тарту, жөтелген адамдардан алшақ болу, және де балаларды БЦЖ екпесімен егу. Балаларды туылған кезде 1-ші және 4-ші күні егеді, және де 6 жасында қауіп қатер тобындағы балаларды БЦЖ екпесімен егеді.